Азербайджан астанасы Бакуде робототехникадан халықаралық сайыс өтті. Оған Қазақстан да қатысты. Ел намысын қорғаған жас өрендеріміз жүзден жүйрік шығып, үздіктер қатарынан көрінді. Толығырақ әріптесім айтады. Әлемнің 11 елінен келген 293 команда мен 1150 қасушы халықаралық Азербайджан Steam фестивалінде бақ сынасты. Қазақстан намысын 6 команда қорғады. Оның ішінде Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университеті жанынан ашылған халықаралық робототехника оқушылары бар. 6 команданың 3-і жүлделі орындарға ие болды. Чувства, честно, неописуемы были. Вот прям. Бүгінгі сайыста жеңіске жеткенімізге әлі сене алмай отырмыз. Кіл мықтының арасынан бірінші орынды алдық. Біз үшін бұл үлкен жетістік. Я впервые участвую. Бұл менің халықаралық жарысқа алғаш қатысуым. Фестиваль жоғары деңгейде өтті. Біз Teamwork бойынша 4-ші орын, Skills бойынша 2-ші орынды елендік. Фестивальдің негізгі мақсаты заманауи технологияларды қолдану арқылы білім беруді дамыту және оқушылардың интеллектуалды ойлау жүйесін қалыптастыру. Сондай-ақ оқушылар мұндай сайыстарға қатысу арқылы инновация мен цифрландыруға қатысты әлемдік тәжірибемен таныса алады. Хочу выразить свою благодарность. Азербайджанның білім және ғылым министріне ерекше алғысымды білдіргім келеді. Себебі қатысушылардың осындай кең ауқымды шарада өз бақтарын сынауы үлкен жетістік деп білем. Үш күнге созылған фестивальде 300-ге жуық команданың ішінен 27-сі үздік шығып бірінші орынды еленді. Ең мықтыларын таңдау үшін Ұлыбритания, Норвегия, Словакия, Болгария, Дания, Чехия және Түркиядан арнайы сарапшылар шақырылды. Фестивальдің жабылу салтанатына Әзербайжанның білім және ғылым министрі Эмин Амрулаев пен бір қатар қоғам қайраткері қатысты. Фариза Жанғанаева, Михрибан Касымова, хабар 24, Әзербайжаннан.